шашын төгіліп жерге, күмісті шашпау жарасып белге. Иықтан шашын төгіліп жерге, күмісті шашпау жарасып белге. Ежелден сонау ықылым заманнан жаңа табалдырықты имене аттаған сәттен ақ жас келін сол отау мүшелерінің жүректеріне шырақ жағып, өмірлерінің көкжиегін кеңейтіп, қиялдарына қанат бітіріп, осылайша үйдің қуыс-қуысының бәрін құт берекеге бөлейді екен. Олай болса, ардақты ағайын, ақ желекті келіндеріңіздің қолынан ақ тағам қымыздан ауыз тисін деп той төріне Мұратхан ағамыз бен Алмагүл анамызды көпшіліктің қошеметімен шақырамыз. Ал ендеше келінжан, біріншіден осы әулеттің дәулетін асырайын, қиындығын қашырайын деген ниетпенен ақ тағам қымыздан сапырып тұрып қайнатаңызға сыныңыз. Ал біз жас келін сызылып тұрып қымызын ұсынып жатқан кезде қол соғып қошеметтеп отырайық ардақты ағайын. Қошеметтеріңізді көрсетіп отырыңыздар. Бәрекелді. Ендеше ақ келін осы ауылдың үлкеніне құрмет, кішісіне ізет көрсетендін, әдептен озбайтын, инабатты, әдепті келін болам деген ниетпенен анау отырған сұлу енеңізге ақтамақ қымыздан сапырып тұрып құйып жатқанда көпшілік дүйім жұрт қол соғып қошеметтеп отырады екен. Сыйлы болар, қонағына сызылып, шайын құяр, тіршілік деп, кеш жатып, ерте тұрар, қазақтың келіні ғой, Мадинадай, басына құты қонар. Олай болса, Мұратхан ағамыз бен Алмагүл анамызға келіндеріңіз құтты болсын дейміз.